Мынау индустриальный аймақ бойынша бізде жалпы 24 гектар жер бар. Жобалар саны төрт жоба, жобалардың құны 3,45 миллиард теңге, жұмыс орны 137 адам. 2030 жылға дейін іске асыратын жоба, сегіз жоба жоспарлап отырмыз. Сіздер бірінші жұмыс істеу керексіз, аудан. Сіздер, міне, мынаны осыны істейін дедіңіз ба, қазір жай қағазда қалмау керек. Енді осы сәйкес сіз не істейсіз? Жер дайындау керексіз, одан кейін жол керек, светі керек, газ керек, су керек. Инфраструктура. Қайдан аламыз соның бәрін? Сіздер уже маған енді 25-жылдың несіне қою керексіздер, бюджетіне ұсыныс беру керексіздер. Біз соны аламыз да, ұсынысты мына подстанцияны соғамыз да, ертең мынау ана МЦК болады, свободный зона болады, басқалар болады, соған немен қамтамасыз ету керекпіз.